қаңтар оқиғаларының себептері мен салдарын тергеу кезінде саяси экстремизмнің айқын белгілері анықталды ол туралы арнайы прокурорлар қызметінің басшысы ризабек ожаров мәлімдеді оның сөзінше тәртіпсіздіктерге қатысушылардың жиналу орындары қозғалу бағыттары WhatsApp және телеграм арқылы үйлестірілген қазақстандық чаттар арқылы анықталған ал тергеу изоляторында кездейсоқ адамдар жоқ деп мәлімдеді бас прокуратура өкілі тек ауыр және аса ауыр қылмыстар туралы айғақтарды барлар ғана қамауға алынған жаппай тәртіпсіздіктер мен ланкестік әрекеттерді ұйымдастырды және оларға қатысты деген күдікпен 467 адам қамауда отыр арасында екі әйел мен тоғыз кәмілетке толмаған балалар бар біз олардың жеке басын отбасылық жағдайын жасын денсаулық жағдайын қатысу дәрежесін өз істеріне деген көзқарасын және басқа да сипаттайтын деректерді мұқият зерттейміз осы факторлар ескере отырып арнайы прокурорлар 76 күдіктіні тергеу изоляторынан босатты қамауға қамаға алу бас шарасы ешқайда кетпеу туралы қолхатқа үй қамаққа және жеке кепілдікке ауыстырылды сонымен қатар алматы және жамбыл облысы полиция департаментінің қызметкерлері қару жарақпен ғимараттарды қарсылықсыз тастап кеткені белгілі болған осылайша бүлікшілердің қолына бір жарым астам қару түскен олардың ішінде граната атқыш пулемет тапанша граната бар бұдан бөлек деке арман тобы 24 бейбіт тұрғынды ұрлап күштеп ұстаған мәлімдеді бас прокуратура қазір деке арман ұлттық қауіпсіздік қызметінің тергеу изоляторында отыр қазіргі таңда 18 үйімдасқан қылмыстық топтың мүшесі адам өлтіру ұрлық тонау және қарақшылық засаған үшін бұрын сотты болған 21 тұлға ұсталды олардың қатарында дикий арман лақап атымен танымал жұмагелдиев және оның топ мүшелері де бар бұл тұлға туралы жеке тоқталып өтейін оның қаруланған адамдары кездей соқ өтіп бара жатқан 25-24 бейбіт тұрғындарды ұрлап күштеп ұстаған оларды бір жерден екінші жерге апарып ұрып соққан нәтижесінде бір адам қаза болған